Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына кандидат Ержан Талғатұлы Сарсенов үлкен саяси додаға түскен ең жас үміткер. Жас келсе іске, әлеуметтік желіде жас сайлаушылар тарапынан қолдауға ие болған. Ержан Талғатұлының жасы 31-де. Мемлекеттік қызметтегі азаматтың сайлауалды бағдарламасының бөлімдері бірнеше бағыттарды қамтиды. Жас отбасылар үшін мемлекеттік бағдарламалар арқылы берілетін баспананың қолжетімді болуы маңызды дейді мәжіліс депутаттығына үміткер Ержан Талғатұлы. Сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары кезінде ол қаладағы орталық стадионның мәселесін нысанаға алды. Кандидат халық қаласа, депутат болып жатса, облыс орталығындағы спорт кешенін жаңартуды қолға алу керектігін айтты. Ең алдымен жер мәселесі, яғни жергілікті орган жер бөліп жатса, міндетті түрде біздің Ақтөбеге жаңа стадион керек. Оның 20 мың шақты, кем дегенде 20 мыңға толық саны болатын стадион керек, жаңа инфрақұрылымы бар. Және де мына стадионды біз тарихи арена ретінде қолданамыз. Яғни ішінде фан-шоп ашып, сосын музей қылсақ та, оның ішіне адамдар мысалы кіруге бір жоқ дегенде бір 3-4 мың ақшасын қойып, осында бүкіл тарихты білгісі келетін адамдар осында ақшаларын төлеп келе алады мысалы. Яғни тарихи бір арена қылсақ болады деп ойлаймын. Жаста болса, кезекті саяси додаға қатысып, белсенділік танытып жүрген мәжіліс депутаттығына кандидат Ержан Сарсеновтың өзі де спорттан алыс емес. Бала кезімде бірнеше жыл Есет Батыр көшесіндегі ФОК балалар кәсіби футбол командасында ойнадым. Ақтөбе еліміздің батыс аймағы бойынша футбол астанасы деп айтуға негіз бар. Жергілікті футбол командасы 5 мәрте республика деңгейінде чемпион атанғанын білеміз. Сондықтан жергілікті спортшыларға қолдау керек. Шаһарға жаңа стадион салынуы кезек күттірмейтін мәселе. Қазіргі стадионның ескі ғимаратын жөндетіп, футболмен айналысқысы келетін жастар мен жасөспірім балаларға мүмкіндік жасалуы керек, дейді Ержан Сарсенов. Сол себептен мен айтарым, мына жергілікті халқыма, футбол жанкүйерлеріне, егер де маған дауыс беріп, шын ниеттермен мені қолдап жатсаңыздар, мен міндетті түрде осы сұрақты саяси аренада көтеріп, Ақтөбенің наконец-то дегендей бір жаңа футбол аренасын салуға бар күшімді салам деп ант беремін. Осы Сарсенов Ержанға дауыс берейік, қолдайық жастарды. Ең жас кандидат, оның өзі үлкен-үлкен бір адамға бір батылдық керек та, сондай неге шығуға. Сол себептен халқым, Сарсенов Ержанға дауыс берейік, Қазақстан көркейтейік, жалпы соның үшін Ақтөбе облысын, біздер Ақтөбе облысы лайықты үлкен-үлкен төрт қаланың, екі мықты төрт қаланың бірі. Сол себептен сіздерге сенем, 19 наурызда қалмай барып өздеріңіз дауыс беріңіздер. Сіздің дауысыңыз ол Қазақстанның болашағы, жастарға жол. Мәжіліс депутаттығына кандидат Ержан Сарсенов 1986 жылғы еліміз тәуелсіздік алу үшін бастама көтерген, 90 оқиғасына қатысқан сол кездегі жастарға саяси мәртебе беру мәселесінде алға тартып отыр. Мұнан өзге қаладағы бірқатар коммуналдық саладағы шешімін таппай келе жатқан мәселелердің де түйінін тарқататын уақыт жеткенін айтады.